Батыс Қазақстан облысында 8 жол бөлігін су жүріп кетті. 12 ауылда көлік қатынасы үзілді. Бұлар Қаратөбе мен Шыңғырлау аудандарына қарасты елді мекендер. Сырым ауданының Жамбыл ауылында 48 үй жарықсыз қалған. Аймақта тасқын қаупі сейілмей тұр. Орал қаласындағы Ягодка саяжайында 10 үйді су басқан. Ал Маштакова ауылында жағдай тұрақталды. Деркол және Шаған өзендерінде әлде мұз тұр, жандарынан жаңадай су жаңадай өтіп жатыр. Шаған су қоймасының төрт қақпасында барлықтары ашық тұр. Ондан қазір 200 текше метрге жуық су өтіп жатыр. Жаңадай мұз кептелісі болып, жаңадай судың көтерілуі байқалмайды. Дегенмен де облыс аумағында қазіргі таңда осы мұз кептелісі орын алатын болса, жаңадай мұзды жару жұмыстары жүргізілетін болады. Тасқын өтінде қалған Пугачев ауылында су тартыла бастады. Кеше 20-дан астам үй көлкіп кеткен еді. Тұрғындар туыстарына және оқшаулау пунктіне уақытша көшірілген. Апат салдарынан электр желісі де үзіліп, ауыл жарықсыз қалды. Шыңғырлау өзені қатты көтерілуіне байланысты ауылға кіріп сөйтті. 25 адам тасымалданды, балдармен біреуге. Енді қазір су жайлап түсіп жатыр, жағдай қалыпты. Енді кеше сөйтіп соң қалып еді, қазір енді соны жөндеу жұмыстарымен, электрмен айналысып жатырмыз.